Қабылбек Әліпбайұлы, жастардың дені дін дегеннің не екенін білмейді. Бауырлар, жалпы сіздер дін дегенді қалай түсінесіздер деймін, деп сұрақ қоямын жамағатқа. Сөзі көпшілік айтатын сөздер намаз, ораза, мешіт, осындай сөздермен шектеледі, көпшілік осындай жауап береді. Бауырлар деймін, бұл дін деген сіздер айтқан нәрсе әрине ол да бар, бірақ жалпы сіздер жауап бере алмадыңыздар деймін. Дін деген бұл біздің өміріміз, адамның өмірі дін. Абай атамыз айтқандай, адам болып туғансын мен қалай надан болайын. Дін деген сізде адамдық қалыпты жүргізеді. Соны дін деп айтылады. Діннің өзінің қойған шарттары бар. Сол шеңберден шықпау керек. Діннің рұқсат еткен жерлері бар. Және ең соңында ол өзінің бітетін жеріне келеді. Одан өтіп кеткен кезде ол не болады? Ол Алланың алдында енді жазасын өтеуге мәжбүр болады. Себебі ол шектен шығып кетті. Бірақ бауырларымыз қарап отырсақ, кейбір жастарымыз әрине жаңа айтылғандай, бәрі бір-біріне қатысты әңгіме ғой. Соны өз маманнан сұрамайды. Өз маманнан сұрамағаннан кейін, ол да өзінің деңгейінде жауап бере салады. Осындай мәселе қалай ойлайсыз десе, иә, дінді қатты тұру керек дейді. Біздің қоғамда қазір дін өте әлсіз жүріп жатыр. Сол үшін пайғамбарымыздың сахабалары осы дін мәселесінде өте қатты ұстанымда болды олар. Олар соның артында көп қиыншылықтар көрді. Сабыр етті олар. Міне, бізде кеше ғана егемендігімізді алдық, әлі көптеген атеистер бар. Олар өздерінің әлі ықпалдап, өздерінің нелерімен жүргізіп келе жатыр біздерді. Сол себепті біз дінімізде қатты тұруымыз керек. Деген сияқты осында эмоцияға беріліп, бір-екі ауыз сөз сөйлей жүреді. Оны естіп отқан шәкірті, ол да өзінің деңгейінде түсіне болады. Сөйтті ары қарай өз деңгейінде оны іске асыра бастайды. Ең соңында қарап отырсаңыз, не болады? Кәдімгідей бір құбыжық пайда болады. Құбыжық. Бұл жайында пайғамбарымыздың хадисі бар. Сіздер дінді ауырлатпаңыздар дейді. Дінді ауырлатпаңыздар, сіздер дінді сондай құбыжық қып көрсетпеңіздер, сүйіншілеңдер. Бәшшир уаля тунафиру деп келеді хадисте. Сіздер адамдарда әдемі сипатты дінді өте көркем қып көрсетіңіздер. Адамдар қашып кететіндей ондай құбыжыққа апармаңыздар деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Демек, ол құбыжыққа апарып жатқандар кімдер? Ол жаңа айтқандай сауатсыздар. Оның ұстазы да өз бетімен ізденген адам болып шығады. Осы сүннеттік бағытта келе жатқан ғалым болып шықпайды ешқашан. Ал сүннеттік бағытта ғалым болатын болса, оны ақырында-бақырында бәрін үйретеді. Қазақта сөз бар. Мұсылманшылық әсте-әсте дейді. Кәпір болу бір пәсте. Біз кеше ғана кеңес одағының уақытында көптеген жақсылығымыздан айырылып қалдық. Қазіргі қоғамда да қарап отырсақ, біз сол ата-бабаларымыз істеген көптеген жайттарды әлі ақырында-бақырында басып келе жатырмыз. Ол ақырында-бақырында бәрі келе жатыр бізде, Аллаға шүкір. Бізде барған сайын мешіттеріміз саны көбейіп келе жатыр. Олар айтқандай емес, ешқашан ондай емес. Қазір қарасақ, 2700 мешіт жұмыс істеп тұр біздің елімізде. 300 мешіт құрылысын деген, Алла қаласа 3000 мешіт жұмыс істейін деп тұр. Демек, бұл олар айтқандай емес екен, біздің елімізде осы шариғаттың насихатын, осындай айқындайтын, насихаттайтын мешіттеріміз жұмыс істеп тұр. Бірақ олар айтқан кезде оны басқа шағып жеткізеді екен. Осы дін деген қатты тұру керек, оның шарттары бар. Сен намаз оқуың керек. Әкешең қарсы ма, сен оларға кәдімгідей тыңдамастан оқуың керек, бетіне келмес. Сен орамалыңа қарсы, тағы басқа көптеген әңгіме бар. Көптеген жастарда байланысады кейде, солардан келіп сұрап жатады. Әкем намазыма қарсы, шешем тәбірдеңгеме қарсы, бауырлар деймін, ол ата-анаң ешқашан сен намаз оқығаның қарсы болмайды, мүмкін емес. Сенің ата-анаң қорқып тұрғаны, сондай жат ағымға кіріп кете ме деп қорқады. Егер сен ата-анаңды айтсаң, осы мешіттен ұстазбен байланысып жүрмін деп, сен таныстырып қоятын болсаң, ата-анаң ешқашан уайымдамайды сені деймін. Оның уайымдап жатқаны, жат ағымдарға кіріп кетпесін деп қорқады. Сол үшін жаңа жастардың әрине бұл дін осындай екен ғой деп, әркім өз бетінше кірісетін болса, онда ол дін оны жеңіп қояды деген пайғамбарымыз. Дін өте нәзік мәселе. Ол өзінің маманымен кеңесіп отырып істелінбейтін болса, ол ауырлатып, өзіне қиындық тудырып алады деп айтқан. Пайғамбарымыз уақытында бір сахаба, пайғамбарымыз дейді, Я Расулла, осындай бір тақуалымды күшейтетін, ақыретте жүзім жарық болатын бір амал үйретіңізші дейді. Пайғамбарымыз айтады, оған ораза ұста дейді. Ораза. Аптасында екі мәрте, әр айда үш күн ораза ұстасаң, менің сүннетім бойынша дейді. Я Расулла, одан да көбірек ұстағым келеді оразаны онда. Дегенде, онда сен Дәуіт пайғамбардың оразасын ұста деді. Дәуіт пайғамбардың. Дәуіт пайғамбар бір күн ораза, бір күн ауыз ашқан, бір күн ораза, осылай өмір өткен адам.
сен Дәуіт пайғамбардың оразасын ұста деді. Егер қатты мен сүннетімнен де асып кеткім келсе, оны соны ұстай бер деді. Я расы, мен күніге ораза ұстаймын деді. Осы өмірімнің соңына шейін оразамен өтемін деді. Пайғамбарымыз оған ескертті. Бауырым, ол саған қиын болады деді. Жоқ, я расы, мен соған шыдаймын деді. Жарайды, өзің білесің деді. Сол кісінің сол жас кезіндегі айтқан сөзі бұл. Арада бірнеше жылдан кейін пайғамбарымыз әлемнен өтіп кетті. Ол кісінің қартайғандағы сөзі бар, жаңа сахабаның. Өзінің достарына, артынан еріп келе жатқан адамдарға айтқан өсиеті бар. Бауырлар дейді. Мен уақытында пайғамбарымды тыңдамаған едім деді. Пайғамбар маған ескерткен еді. Сен менің сүннетіммен жүре бер, ауырлатпа. Ең араларыңдағы үлкен тақуа менмін ғой, менен ешкім асып кете алмайсыңдар. Дегенде мен тыңдамаған едім. Бірақ мен пайғамбарға уәде беріп қойғаннан кейін мен уәдемді бұзбаймын. Бірақ қазір жасымда келіп қалды, қатты қиын болады екен деді. Оңай емес қой, күніге ораза. Бір жылда бір ай келетін оразаның өзіне қиналып жатқан кісілер бар. Созылып кетті деп. Ал өмір бойы ораза ұстау деген ол өте қиын мәселе ғой. Бірақ жаңа сахаба сөзінде тұрып, өмір бойы осындай ораза ұстап өтті сол. Бірақ жаңа қартайған шағында айтқан сөзі қиын екен деді. Демек, жаңа жастарда осы нәрсені жалпы түсіну керек. Әрбір нәрсенің екі жағы болады. Оның қиын жағы болады, оның жеңіл жағы болады. Оның маман емес адамын сұрасаң, ол бірден қиын жағын айтып береді. Міне, дін деген мынандай, қатты тұру керек, осындай осындай. Ал өзінің маманнан сұраса, ол жеңіл жағын айтып береді. Ал жеңіл жағын айтып беру, бұл пайғамбарымыздың жолы осындай болған. Айша анамыздан келетін риуаят бар. Пайғамбарымыз сам кез келген мәселенің ауыр жақ, жеңіл жағы болатын болса, Расулла жеңіл жағын ұстанатын еді дейді. Жеңіл жағын өзі ұстайтын еді, соны адамдарға үйрететін еді. Оның екінші жағы да бар, бірақ қиын жағы да бар. Сол үшін жаңа жастар, өзіңіз айтқан сұрағыңыз бойынша, дін осындай екен ғой деп, ауырлататын болса, өзі де жеңіліп қалады, және дінді де осындай бір қиын қып көрсетіп қояды. Адамдар дін деген өте бір қиын мәселе екен ғой деп ойлап қалатын болса, онда пайғамбарымыздың айтқан хадисіне келетті, ол адам ертең жауап береді. Адамдардың сондай дінді сондай қиын қып көрсеткені үшін. Сол дін өте қиын мәселе емес, дін біздің өміріміз.